Алаяқтық жасап шекарасып кеткен ақтөбелік Ресейде ұсталды. Ол 2 жыл бойы іздеуде болған. Полиция қызметкерлері күдіктіні Қазақстанға экстрадициялау жөнінде мәселе қозғады. Сондай-ақ алаяқтық үшін іздеуде жүрген тағы бір ақтөбелік Алматы қаласында қолға түсті. Белгілі болғандай, сот үкімі онлайн түрде шыққан соң сотталушы жасырынып қалған. Айтып өтейік, құқық қорғаушылар жыл басынан бері іздеуде жүрген 10 қылмыскерді ұстады. Олардың 4-еуіне өткен жылы іздеу жарияланған. Осы бағыттағы жұмыстар тұрақты түрде жалғасады.